Торпақ, июнь маусым айына болжам. Торпақ, июнь маусым айына болжам. Арақатынас, торпақтарды арақатынаста не күтеді? Торпақтарды арақатынаста не күтеді? Торпақтарды арақатынаста не күтеді? Отбасылық мәселелерде бір мәселені кедергілер болуы мүмкін, басқа адамдардың кесірі дейді. Бір мәселелерді шешу керек болады отбасыға қатысты. Маг, нені өзіңізге алып, жауапкершілікті өз мойныңызға алып шешу. Тупик бір состояние болуы мүмкін. Сол бір мәселені шешесіз дейді. Кедергілер, қиындықтар отбасыға қатысты. Жол жүру болуы мүмкін, отбасылық бірге демалу, бір жерге бару, жол түсіп тұр. Отбасылық семейный, той, жиындарға бару, қаражаттың түсуі. Бірақ мынандай тығырық бір тупикте тұрған сондай состояние, сондай кедергілер болады, шешіледі оны. Страшный суд дейді. Жол жүру. Бір адам арақатынаста жүрген адамдар паузадан жүріп, қайта келуі мүмкін. Паузада жүрген болса, сол күткен адам қайта келуі мүмкін. Іште бір қорқыныш, уайым, ол адамға деген сенімсіздік, бірақ біраз көңіл қалған, разочарование, көңіл қалу болған. Күткен адам тағы да қайта келуі мүмкін. Отбасылы адамдарға соны кедергілер, мәселелер шешіледі. Отбасылық қаражат, жиын, той. Жұбы жоқ адамдарға қадам жасайды дейді. Кездесуге, бір адам танысуға, кездесуге мүмкін, үйленуге қадам жасайды. Арақатынаста торпақтарға. Ақша, жұмыс жағы. Торпақтарға ақша, жұмыс жағы қалай болады? Ақша, жұмыс жағы қалай болады? Торпақ. Ақша, жұмыс жағы қалай болады? Ақша, жұмыс жағы қалай болады? Торпақ. Ақша, жұмыс жағы қалай болады? Қомақты қаражат түседі. Қомақты қаражат түседі. Жұмыс бойынша жол жүру болуы мүмкін. Тупикті шешу дейді. Үлкен бір қаражат керек болады деп мәселені шешу үшін. Жол жүру мүмкін, бір басқа қалаға. Өзіңізді сондай бір кризисте жүрген момент шешу үшін басқа қалаға жұмысқа бару. Жұмыстағылар адамға жұмыс бойынша жол жүру. Маг. Шешім шешу керек болады дейді. Кедергілер. Бір адамдар зиян тигізуі мүмкін, кейбір адамдардың кесірінен. Проблема дейді. Мәселе шешу. Өсек сплетни дейді. Сол бір мәселе ойланып отырған болсаңыз шешіледі. 8 деп тұр. 8 күн, 8 числоға қатысты активное действие дейді. Сол бір мәселенің шешілуіне іс-әрекет басталады. Айдың соңына қарай бір шаршау, жұмыстан бір шаршау, энергияның аздығы, ауыр жаңа бір бастамаға қатысты туз жезлов дейді. Нақты бір шешім қабылдайсыз дейді. Мәселе дьявол. Бір кедергілер, қиындықтарға қатысты нақты бір шешім қабылдайсыз. Бұл жерден шаршадым, мүмкін жаңа жұмысқа өтемін, бір нені өзгертуге шешім қабылдайсыз жаңа бастамаға. Проблемадан проблема, бір қиындық болып жүрген болса, жаңа бастамаға өтуге шешім қабылдау. Дьявол. Бір адам сізге бір манипуляция жасауы мүмкін. Сол жұмыс ақшаға қатысты. Мүмкін ақша берген болсаңыз, оны бір уәде беріп, алдап, сізді манипуляция жасап тұр. Бір адамның қолына қарап тұрсыз, сол жұмыс ақшаға байланысты мәселенің шешімі сол сізге
кедергі болуы мүмкін жұмыс жағынан. Ақшада бірақ қомақты қаражат ақшаның түсуі болады торпақтарда маусым айында. Совет карта дейді торпақтарға. Совет карта маусым июнь айына. Совет карта торпақтарға июнь айына. Совет карта торпақтарға июнь айына. Совет карта. Совет карта маусым айына. Совет торпақтарға маусым айына. Совет карта. Нелерден аулақ болу керек? Активный болу керек дейді. Барынша активный энергияны көбейтіп, активный болсаңыз, сол бұрын ақша жетпей тұрған нелерден шығу болады. Жұмысқа барынша беріліп, сіз ақшасы аз деп ойлап тұрған бір ақшадан соны бір әрекет, действие, іс-әрекетті көп жасау керек дейді. Бұл айда сол арқылы мақсатыңызға жетесіз дейді. Сол ақшаға жетпей тұрған сондай ситуациядан шығу болады. Ойлаған мақсатты амалға асырып бастау керек дейді. Действие, іс-әрекетке көшу керек болады дейді. Финанс жағын реттеу үшін іс-әрекетке көшу керек болады. Соған қатысты мақсатқа жету болады.